ресейде көлік бағасы тағы қымбаттады Бүгінгіні автомобильдің орташа құны 3 миллион рубльге жеткен санкцияның астында қалған көршелдің экономикасы құлдырап долларға шаққандағы рубльдің құны әлсіреді мамандардың сөзінше автомобильдердің бағасы желтоқсанда тағы 30 пайызға қымбаттайды қазіргі таңда елде көлік шығаратын бір ғана кәсіпорын қалған Бұл бойынша жыл соңында инфляция 16 жетеді үшін пайыздық өсет очередной скачок бірінші тамыздан бастап ескі көліктерді тіркеу алымы өсті бұл көлік құнының қымбаттауына сеп болды оған қоса көптеген шетелдік бренд ресейден кетті сапалы көлік жасап шығаруға құрал сайман жоқ бүгінгі күні ресейдің нарығын қытай автомобильдері жаулап алды үлесі 56 оның өзі қымбаттап кетті